Құрметті көрермен, біз арғары бағдарламамызды сүбелі сұхбатпен жалғастырамыз. Бүгін студияда қонақта грек-рим күресінен халықаралық жоғарғы санатта жаттықтырушы, халықаралық дәрежедегі төреші Мейрамбек Мұсаев. Және грек-рим күресінен жастар арасында 23 жасқа дейінгі ересектер арасындағы Қазақстан чемпионы Нұрбек Қызыров. Қош келдіңіздер. Енді Мейрамбек аға, жақында жеңістеріңіз құтты болсын. Азия чемпионы атандыңыз. Енді сіз жаттықтырушы ретінде, бапкер ретінде бұрын өзіңіз осы спорттан бастадыңыз. Енді жаттықтырушы ретінде қай уақыттан бастадыңыз? Қашан ойыстыңыз деп отыр ғой бұл жаттықтырушы? Енді жаттықтырушылық 2000 жылдан бастадым. Және Шығыс Қазақстан облысы, Аягөз ауданы, Таңсық деген ауылы, Қозы-көрпеш Баянсұлы жерінен. Содан 2004 жылдан бастап қазір Алматы облысы Талдықорған қаласында жаттықтырушы болып жұмыс істеймін. Енді Нұрбекті біз құттықтағымыз келіп отыр, сізді құттықтаймыз шәкіртіңіз. Рахмет. Нұрбек күні кеше деп айтып жақындай, бірер күн бұрын Ұлан-Батырдан Азия чемпионында алтын медальді иеленіп, қазір студияға тағып оралып отыр. Бұл байқау, бұл дода сіз үшін қиын болды ма? Әлде кезекті бір байқаулардың бір ретінде қарадыңыз ба? Алтынды алу оңай ма екен, қалай екен? Жоқ, оңай деп сезбедім мен. Қаждай жарыста өзің бір қиыншылығы болады. Қаждай жарысқа өзіміз қалай деп дайындаймыз өзімізді. Бірақ қарсыластар оңай болмады. Бәрін оңайшылықпен берілмейді ғой ешкім. Бәрі дайындалып келеді. Бәрін дайындалып келеді. Бұл өзі бір қиын жолмен келген деп ойлаймын өзімді. Енді күрестің немесе қазақтың жалпақ тілімен айтқан кезде бәрін қатардан қададың, ә? Енді әр мемлекет мықтылар келеді ол жерге. Әрі Азияның жәнегінде. Қазақстанымыздың атымыздан және 67 елімде Нұрбек барса, басқа мемлекеттердің әр мемлекетіміз мықты палуандар келеді. Ол жерде күресі оңай емес. Осы бұйырғаны. Дегенмен, қай елдің спортшысы осы сайыста ерекше бір көзге түсті? Біздің енді біздің жігіттен басқа, ой, мұн адамнан бір техниканы үйреніп алу керек дегенде елдер болды ма, елдің өкілдері сіз үшін? Күресте күресу ғана емес, енді әр палуанның өзінің әрін техникасы болады, әдістері болады. Бізге сол әр палуаннан әдістерін біз алуға үйренеміз, және өзімізді Нұрбекінде өзін каремной прием дейді негізі, ошы айтқан кезде өзінің ыңғайлы бір әдістері болады, жамбас әдісі, сол жамбас әдісін қолдан. Жамбас әдісі ол меніңше қазақтың, нағыз қазақтың әдісі ол. Енді Мейрамбек аға, өзіңіздің, бұл енді спорттағы балаларыңыз десек, қате айтқанымыз емес, өзіңіздің балаларыңыз бар ғой өмірдегі жалпы. Соларды грек-рим күресіне жалпы спортқа баулайсыз ба? Мен өзім негізі үш ұл екі қызым бар. Қазір екі ұлым осы грек-рим күресімен күреседі. Үлкен ұлым тоже Қазақстан чемпионы. Осы биылында жақында өткен Тараз қаласында өткен жастар арасында Қазақстан чемпионы болды. Былтыр Азияға қатысушы болды, Ташкент қаласында өткен. Екінші ұлым 2003 жылғы мерей деген ұлым. Былтыр Хорватия мемлекетінде өткен әлем чемпионаты қола жүлдегері, Иран мемлекетінде өткен Азия чемпионатының күміс жүлдегері жасөспірімдер арасында. Нұрбек, сіздің арманыңыз не? Алтынды алдыңыз. Енді тағы қай жерден алтын алсаңыз деп армандап жүрсіз? Арман деген айта берсе көп қой. Қажды, әрбір спортшының арманы, бірақ бір ғана сол олимпиада шыңын бағындыру деп ойлаймын. Сол арманға өзіміздің үлесімізді қосып, жоғары деңгейде жарыстарды орын аламын деген арманымыз. Енді бұйырса 2020-да Токиоға барасыз ғой. Алла қаласа. Әрине сол Токиодан міндетті түрде алтынмен ораламыз. Айтқаның келсін, аян. Енді мұндай үлкен сайыстарға дайындалу үшін қанша уақыт керек бабына ену үшін? Екеуіңізге де ортақ сұрақ деп қабылдасаңыз болар. Енді біздің қазан алдымызда қазан айында 28-і 3-ші қараша аралығында 23 жасқа дейінгі грек-рим күресінен әлем чемпионаты бар. Бізге енді қазір әлем чемпионатына осы екі ортада 6 ай бізге енді тынбай еңбек етуіміз керек. Және әлем чемпионатында осындай жүлделі орындарға иеленуіміз керек. Одан кейін келесі 2020 жылы және олимпиада бар. Енді оған
жаңа айтып отыр ғой, әр палуан өзі, әр спортшының жалғыз күрес емес, бүкіл спортшының өзінің арманы жаңа олимпиадаға қатысу. Енді жаңа сіздің сұрағыңызға айта кететін болсақ, 2004-2005 жылдан бастап кішкентай кезінен қатысты Нұрбек және Талдықорған ауылында. Енді қазір 2010 жылдан бастап Талдықорғанда өзім қолымда дайындалады. Енді осыдан бері міне 9 жылдың ішінде қазір осы 23 жасқа дейінгі ересектер арасында енді Азия чемпионатын жетуге осыншама 9 жылда жұмыс істедік. Енді ары қарай да жұмыс істейміз деген ниеттеміз. Жақсы. Енді мынандай бір сұрақ туындап отыр осы жерде. Жалпы баланы грек-рим күресіне, күреске беру үшін, баулу үшін қанша жастан бастаған дұрыс? Енді күреске беру үшін жәнегі 4-5 жастан бастап баулу, мысалы көбі 4-5 жастан бастап келеді. Негізі сол 4-5 жастан бастап, мен ойлаймын дұрыс деп. Яғни 5-6 сынып 10-12 жас аралығынан бастап. Иә, 10-12 жас аралығында. Енді Нұрбекке сұрақ қойсақ, Нұрбек негізі сіз Шығыс Қазақстан тумасыз, иә, бірақ қазір білуімше Алматы облысының атынан сайысқа түсіп жүрсіз. Неге бұлай? Әлде демеушілердің жоқ, қатысы бар ма, қалай? Қалай соны ба? Енді мен өзім жаңа бір ауылдан болғаннан кейін, Талдықорғанға Алматы облысына көшіп кеткеннен кейін, жұмысым жаңа сол жерге ауысып кеткеннен кейін, біз енді туған ауылымызға барып жүрміз ғой. Сол кезде бұл жаңа кішкентай бір залда қатысып жүреді, көп бала қатысып жүреді. Сол осы бала көзімізге түсіп жүретін. Ана ауылдан шығу қиын ғой қазіргі заманда. Ауылда ешқандай қаражат, жаңағындай көмек түсетін спонсорлар деген ондай жоқ. Сондан кейін осы бала көзге түсіп жүргеннен 2010 жылы Талдықорған қаласында жаңағы дарын спорт интернат мектебі бар. Сол жерге алып кеп, сол интернатқа түсіреміз жаңағы. Солай ма? Өзіңіздің жерлестеріңіз енді бүкіл Қазақстан бір ғой дегенмен де, туған топырағыңыз ренжімей ма? Неге Шығыс Қазақстанның атынан шықпайсың деп? Ренжімейді деген айтамын. Ренжімейді. Енді грек-рим күресі жалпы өзіме ұнайды. Енді мен осы жақында өнер, мен өзім де жалпы күреске айналысқам, бірақ қазақ күресі. Енді жақында үлкен сайысқа қатысып келді ғой өнер баласы. Мен де чемпионмын. Әрине қалжың, ол медальді мына медальмен салыстыруға келмейді әрине. Енді грек-римнің басқа спорттары мен ерекшеліктері қандай? Мен грек-рим күресі классикалық күрес, классикалық күрес басқа күрестерге қарағанда енді көп айтады ауыр деп. Біз енді кішкентай кезімізден осы көзімізді ашқаннан осы спортқа келгеннен күреске келгеннен осы грек-рим күресімен күресеміз де енді бізге ол ондай ауыр деп есептелмейді, бірақ енді басқа күрестермен салыстырғанда ауыр деп есептеледі. Бізде енді белден жоғары күреседі, және аяқтан шалу, аяқтан ұстау, аяғымнан ілу деген ондай жоқ. Бізде таза және денеден жоғары қарай белдеседі. Белден жоғары, белден жоғары қарай белдеседі. Онда бүгін студиямызға келіп сұхбат беріп, жеңістеріңіздің қалай ұсқа түскенін жақсылап тұрып айтып бергендерің үшін көп-көп рахметімізді білдіреміз, құттықтаймыз. Біз сіздермен мақтанамыз. Аман сау болыңыздар. Иә, ендеше рахмет. Қонақ болғандарыңызға рахмет, спортта табыс тілейміз. Ал қазір әріптесіміз Абылай спорттағы өзге де жаңалықтарға шолу жасап өтсін.